Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Баха KZ. Бүгін біз сіздерге міне, мынандай мишка қалай қоюды үйрететін боламыз. Осылай мишкамен түрлі нәрселер істейміз. Қараңыздар. Ол үшін біз настройкаға кіреміз. Міне, настройкаға кіреміз. Сосын астыға түсеміз. Астыға түсіп бара жатқан кезде, міне, «Параметры разработки» дегенге кіреміз. Сосын кейін осылай жүріп бара жүреміз. Осылай жүріп бара жатқан кезде, міне, «Показывать прикосновение» дегенге кірем, кірет басамыз. Міне, қараңыздар, мишка жоқ. Осыны бассақ, міне, мишка шықты. Достар, егер мына сөзді дұрыс емес оқысам, кешіріңіздер. Міне, қараңыз, мынаны өшірсем, мынандай жоқ. Қараңыз, өйстіп келе жатқан кезде «Параметры разработки» дегенге кіреміз. Осылай түсеміз астыға. Ән шықты ғой. Міне, «Показывать прикосновение» дегенге, міне, басамыз. Қараңыздар, міне, мишка шықты. Сау болыңыздар! Ұнаса, лайк басып, менің каналыма тіркеліңіздер. Каналымның аты Баха KZ. Сау.